Бізде айтылған бірінші есепте АВС үшбұрышының А бұрышы 50, В бұрышы 70 градус, С бұрышы 60 градус. Үшбұрыштың қабырғасынан ең ұзыны қайсы және ең қысқасы қайсы? Бізде ұзын бұрышқа ұзын қабырға тең болады. Ең үлкен бұрышымыз 70. Сонда Асы бізде ең ұзын қабырға болып есептеледі. Ең кіші бұрышымыз А бұрышы. Сонда ең кіші қабырға ВС болып есептелінеді. Үлкен градусқа ұзын қабырға, кіші градусқа кіші қабырға тиесілі. Екінші есеп, үш бұрыштың қабырғасы және екі бұрышы берілген. Оның үшінші бұрышы мен қалған екі қабырғасын анықтаңдар дейді. Біз берілген жазып алдық. Сонда бізде екі бұрышы берілген, үшінші бұрышын анықтауымыз керек. Үш бұрыштардың ішкі бұрыштардың қосындысы 180 градус. Сонда қалған екі бұрышын қосып 180-нен азайтсақ, үшінші бұрышы шығады. Сонда үшінші бұрышымыз бізде 105 градусқа тиесілі. Енді бізде қалған екі қабырғасын анықтауымыз керек. Сонда бізде бұл жерде синустар теоремасын қолданамыз. Синустар теоремасы бойынша пропорция құрдық. А-ның синус 105-ке қатынасы, В-ның синус 30-ға қатынасы. Енді А бізде берілген. В қабырғасы синус 30 градус көйтілген А бөлінген синус 105 градус. Градустағы мәндерін жазамыз. Сонда шамамен бізде нақтыдан шықпайды. Жуықтап есептеу арқылы шығарамыз. Сонда 2,159 см шығады. Ал екінші С қабырғасын анықтауымыз үшін тағы да пропорция құрдық. С-ның мәні жаздық, градустың мәндерін жаздық, есептедік. Сонда 3,166 см-ге тең. Сонда жауабы міне осылай болады. Сонда берілген бір бұрышты және екі қабырғаны біз анықтадық. Үшінші есеп, АВС үш бұрышында АВ 4 см, С бұрышы 30, В бұрышы 45 дейді. Асы қабырғасының ұзындығын табыңдар дейді. Бізде бұл жерде де синустар теоремасын қолданамыз. Берілген жазып алдық. Синустар теоремасы бойынша жазып алдық. Бізде асы қабырғасы керек. Сонда қараңыздар, мына екеуін көбейтіп синусқа бөлеміз. Синус гаммаға, яғни гамма деген сөзіміз бізде С бұрышына тиесілі. Өзі А бұрышы альфаға, В бұрышы бетаға, ал С бұрышы гаммаға тиесілі ғой. Сол бойынша жазып алдық, есептедік, градустағы мәндерін кестеден қарадық. Өзі кесте берілген ғой, сол кестедегі мәні жуықтап есептеу арқылы шығарамыз. Сонда есептегенде 5,166 см шықты. Сонда асы қабырғасы бізде жуықтап алғанда 5,166 см-ге тең деген сөз. Келесі төртінші есеп. Төртінші есепте АВС үш бұрышының АВ, ВС, асы қабырғалары берілген. АВ 10 см, ВС 7 см, асы 9 см. Үш АВС, енді бұрыштарын есептеуіміз керек. Бізде бұрыштары қанша екендігін. Бізде қабырғалары берілген. Енді бұрыштарды анықтауымыз керек. Біз бұл жерде косинустар теоремасын қолданамыз. Косинустар теоремасы бойынша, косинустың теоремасы бойынша бұрышты анықтаған кезде міне формуласы жазылды. Осы формула бойынша мәндерін қоямыз да есептейміз. Сонда біз бірінші А бұрышын анықтадық. Мәні, сонда өз кесте бар ғой, кестеден қарайсыздар. Кестедегі градустағы мәндері. Сонда 42,173 градусқа тең. Ал В бұрышында дәл солай косинустар теоремасы арқылы шығардық. Есептедік, мәндерін қойдық. Сонда жауабы 0,486 шықты. Ол деген сөзіміз 60,184 градусқа тең деген сөз. Енді қараңыздар, бізде екі бұрыш берілген, үшінші бұрышты 180-нен азайта салдық. Өйткені бізде үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тиесілі. Сол бойынша азайттық. Сонда бізде үшінші бұрышы да шықты. Екі бұрышын қостық, міне А мен В-ны қосып 180 азайтқанда үшінші бұрышымыз шықты. Сонда үш бұрышында анықтадық. Бұның барлығы бізде жуықтап есептеу нақтыдан шықпайды. Өйткені тек қана кестеде өзі тұрақты сандардың ғана градустары нақты ғой. Сол бойынша